Менің атым Адамжан Бақтияр, Бақытжанұлы. Мен Алматы облысы Кербұлақ ауданы Сарыөзек ауылында дүниеге келген болатынмын. Қазіргі таңда Нұр-Сұлтан қаласының Астана опера және балет театрында жетекші балет солистімін. Қазақстан еңбек сіңірген қайраткерімін. Отбасымызда біз 6 адамбыз: ата-анам, үлкен ағам, мен, менен кейін артынан еріп келе жатқан інім және де ең кенжесі Еркесі, біздің қарындасымыз. 4 баламыз. Қазіргі таңда өзімнің отбасым бар жеке, 2 ұлым бар. Алла бұйыртса, 3-сін күтудеміз асыға. Нұр-Сұлтан қаласына ол кезде Астана қаласы 2013 жылы келген болатынмын. Ол кезде мен жас артист балет ретінде кардобалетке Астана опера театрына орналасқанмын. Бұл мамандықты таңдауға менің ата-анам үлкен үлес қосқан. 2003 жылы теледидардан жарнама жүріп жатқан кезде олар көріп, мені қалада оқысын деп маған ұсыныс жасаған болатын. Менің бойымнан өнерді көріп, соны байқап, осындай ұсыныс жасағанына үлкен алғысын білдіремін. Себебі осы кісілердің арқасында, ата-анамның арқасында мен өзімнің орнымды өмірімде таптым деп ойлаймын. Кішкентай кезімде анам мені мектепте бір өнерімді көрсетсін деген ынтасымен кимоно кигізіп көпшіліктің ортасына жіберген болатын. Мен өзім кішкентай кезімнен әртүрлі сальто жасағанды жақсы көретінмін. Осы әлі күнге дейін есімде бар. Шықпаймын, шықпаймын деп анама: жоқ, бармаймын, жоқ, көрсетпеймін, жоқ, сальто жасамаймын деп әйтеуір мені алдап-алдап тәтті сатып алып беремін. Әлі күнге дейін есімде бар. Мен училищеге келген кезде, ол кезде 10 жаста болатынмын. Ең бастапқы менің әсерім ол: интернатта сен өзің жеке тұрасың. Бастапқыдан ақ мен сол училищедегі өмірді күттім. Бірақ әрине уақыт өте қиын болды. Дененің ауырған кездерде болды. Бірақ та ата-анамның маған берген бір жауапкершілігін көтергім келді, үміттерін ақтағым келді. Тәрбиеліктің арқасы деп ойлаймын. Себебі әкеден көрген, анамыздан көрген, олар да ешқашанда басқа да достары болмасын, жақындар болмасын, туыстары болмасын, оларға айтқандарын әрқашанда істеуге тырысады. Мен өзімді бақытты жан деп санаймын. Себебі өзімді айта кететін болсам, жұмысым мен отбасым, мен оны қазіргі таңда бір тең алып келе жатқан сияқтымын. Себебі маған жұмысқа барғанда ұнайды, және де отбасыма да әрқашанда асығып тұрамын. Сондықтан менде әрине отбасым өте маңызды, бірақ отбасымның тыныштығы қазіргі таңда менің жұмысыма байланысты. Отбасым болмай тұрып, бойдақ кезімде мен жұмыста 10 сағат, 12 сағатқа дейін жауап беретін. Дайындық үсті болсын, немесе бос болсын да сол жұмыста жатып, өзімнің басқа бір жерлерімді шынықтырып деген сияқты, сонда жерге өте қатты баспен кіріп кеткен болатын. Мен үшін балет өнері көптеген ашылуларды маған берді. Себебі бұл өнерге келгелі бері мен өзімнің бұрынғы тұйық өмірімнен бір үлкен кең өмір ашқандай болдым. Қазіргі бойынша осы өнерімнің арқасында түсінгенім, адам деген өзінің бір тұйықталған өмірінде өмір сүрмеу керек, одан ары қарай шығу керек, өсу керек, талпыну керек. Себебі шекараны біз өзімізге өзіміз ғана қоямыз. Қандай мамандық болмасын, алды болуға тырысу керек. Сондай бір қасиеттерді ашқан сияқты мен үшін. Балет өнерімнен алған тәжірибемді артынан еріп келе жатқан ұлдарыма да бергім келеді. Себебі бұл деген, былай айтсам, дайын тұрған бір кітап сияқты, сол жерден бір алып өзің өміріңе қолдануға болатындай көптеген керекті заттарды мен балет өнерінен тапқан болатынмын. Қазіргі таңда өмірімнің өткен кезіне шалу жасайтын болсам, жетістіктеріме қарайтын болсам, мен үшін бұның бәріне жету үшін жетістік ешқашанда бір соңғы нүкте болмаған. Себебі маған боларынан боларсы қызық болатын. Мысалға бір жарыстар болсын, жарыстарға маған жарыстың өзі емес, оған дайындық қызық болатын. Қазіргі таңда біз жастар қазақ еліміздің мәдениетін, руханиятын, өнерін өрге көтерсек, өз басым ешқай жаққа кетпей, шетелге де кетпей, шақыруларына да бармай жұмыс істеуге әрине. Себебі қазақ елінің өнерін бір үлкен бір мансапқа жеткізсем деген ойым бар, пікірім бар, арманым бар. Қазақ елінің тұла бойына біткен үлкен өнер бар. Соны біз жастар оята білуіміз керек. Және де сол өнермен біз дүние жүзін жаулап алуға дайынбыз.